Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және менің әріптесім сурдо аудармада Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Жаңа жылдан бастап елімізде сұйытылған газ қымбаттайды. 3-4 жылдың ішінде бензиннің 70%-ына келеміз біз. Бензин бағасын қымбатсынып, көлігін көгілдір отынға ауыстырғандар енді оны қанша теңгеге сатып алмақ? Газ бағасының өсуі тапшылықты жояма? Павлодар және Қарағанды облыстарында төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Дүлей дауыл талай жерді талқандап кетті. Бірқатар өңірде жарық өшкен. Синоптиктердің болжамы да көңіл көншітерлік емес. Елдің басым бөлігінде жел күшейіп, қар жауады деген ескерту жарияланды. Шекарада тағы да кептеліс. Қазақ-қырғыз өткізу пунктінде 500 жүк көлігі кезек күтіп тұр. Бұған не себеп? Газадағы Әш-Шифа ауруханасынан шала туған 31 нәресте эвакуацияланды. Сәбилер құсып, іші өтіп, салмақ жоғалтты. Кейбіреуіне сепсис болған. Сәбилер ауыр инфекцияны қайдан жұқтырған? Газадағы аурухана неліктен соғыстың ошағына айналды? Шешуші матч. Қортынды ойын. Бүгін Словения мен Қазақстан құрамалары кездеседі. Өте жоғары қолдау біздің фанаттардан, біздің футболистердің жақсы ойын көрсетуін күтемін. Түнгі 1:45-те басталатын ойында Қазақстан ұлттық арнасынан көріп, футболшыларымызға жанкүйер болыңыз. Енді ретімен бүгін мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаровты қабылдады. Ол президентке биылғы 10 айда атқарған жұмыстар жөнінде жиын-терін науқанының қорытындысы туралы мәлімет берді. Агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасында бекітілген міндеттердің орындалуы туралы баяндалды. Кездесу соңында президент министрге саланы 5 жыл ішінде дамудың жаңа белесіне шығаруды тапсырды. Соның ішінде ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемін 2 есе арттыруды жүктеді. Ауыл шаруашылығын әрмен қарай дамыту туралы жоспарды баяндадым. Оның ішінде қандай өзгерістер ауыл шаруашылығы кешенді дамыту концепцияға кірілетін болатын, толықтырулар болады. Соны қалай әрмен қарай дамытамыз, осы туралы да баяндап өттім. Мемлекет басшысы тапсырма берді, біраз міндеттер қойды. Сол міндеттерді атқаруға жұмыс жасайтын боламыз. Ал бүгін дүйім жұрт ел намысын қорғайтын Қазақстан құрамасына жанкер болып тілеуін тілейді. Себебі түнде шешуші ойын. Футболдан Европа чемпионатының іріктеу турнирі аясында Қазақстан Словениямен кездеседі. Финалға бергісіз матч болғалы тұр. Бұл аш тобының соңғы туры. Магомед Адиев шәкірттері қызу дайындалып жатыр. Маңызды матчқа жарақат алып алаңға шықпайтын ойыншылар келіп, команданы қолдамақ. Қазір ұлттық құрама топтық турнир кезесінде 18 ұпаймен 3-ші сатыда тұр. Ал Словения құрамасы 19 ұпаймен 2-ші орында келеді. Европа чемпионатының финалдық кезеңіне шығу үшін Қазақстан құрамасына тек жеңіс қажет. Словениялықтарды тең ойында қанағаттандырады. Командада көңіл-күй жақсы, атмосфера керемет. Әр ойыншы бұл ойынның маңыздылығын түсінуде. Ешкімге қосымша мотивацияның қажеті жоқ бұл ойынға. Бұл жолдама алуға финалдық матч. Маңызды матч алдында туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаев футболшыларға қолдау білдіріп, ұлттық құраманың үндеуін жариялады. Ведомство басшысы матч Словенияда өтсе де, бүгін бүкіл қазақ елі бір жұдырықтай жұмылып, футболшыларға жанкүйер болатын жеткізді. Біз бұл жолды бірге бастадық. Бірге стадионға келеміз. Еліміздің атын бірге шығарамыз. Бірігіп бар күшімізді саламыз. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мойын орағыш сыйлаған футбол жанкүйері 3-ші сынып оқушысы Арстан Мотышев бүгін 1001 түн бағдарламасына қонаққа келеді. Түнгі бағдарламаға елорданың кішкентай тұрғыны әкесімен бірге қатысып, алдағы матч туралы ойларымен бөліседі. Қымбатты көрермен, Қазақстан мен Словенияның ойынын Қазақстан және Қазспорт телеарналарында тікелей эфирде түнгі сағат 1:45-те тамашалай аласыздар. Ұлттық құрамаға бірге жанкүйер болайық, футболшыларымызға жеңіс тілейміз.
Жаңа жылдан бастап елімізде сұйытылған газ қымбаттайды. Бұл туралы энергетика вице-министрі хабарлады. Әлібек Жамауовтың сөзінше елдегі тапшылықты жою үшін осындай шара жасалып отыр. Оның үстіне сұйытылған газ біртіндеп қымбаттай бермек. Ол үшін министрлік арнайы жоспарды әзірлеп қойған. Оңғар Алпысбайұлы толықтырып айтады. Министрліктің мәліметі бойынша әуелде баға 5 теңгеге өседі, кейін әр 6 ай сайын қымбаттап отырады. Бізде қазір ай сайын 130-135 мың тонна сұйытылған газ өндіріледі, ал тұтыну одан 10 мың тоннаға көп. Қазір министрлік Қазмұнайгаз компаниясынан ай сайын ішкі нарыққа төмендетілген бағамен сол 10 мың тоннаны алып отырып, алдағы жылдары Қазросгаздың Орынбордағы зауытынан қосымша сұйытылған отын алу бойынша келіссөздер жүріп жатыр. Министрліктің есебінше тұтыну көлемі жүргізушілердің көліктеріне жаппай газ құрылғыларынан орнатуынан өсіп кеткен. Бір жылдың ішінде 300 мыңнан астам көлікке газ құрылғысы орнатылыпты. Сондықтан бұл мәселеде бақылауға алынбақ. 100% шектеу болмайды, бірақ мына газовый оборудованиенің тексеріледі. Қандай Қытайдан келді ма, сапалар қандай, оны кім қондырды, қалай қондырды, қай жерден қондырды. Қазір мына қондырғыш компанияларда лицензия мүлдем жоқ. Мүмкін біз лицензиялық қызмет оны жасаймыз ба? Қазір соны ойластырып жатырмыз. Вице-министр газ қондырғыларын орнатуды бақылауға алу тапшылықты жоюдан бұрын қауіпсіздік үшін аса маңызды деп отыр. Ал тұрғындардың бұл өзгеріске қатысты пікірі мынадай. Меніңше дұрыс емес, енді газ өзімізден шығып жатса. Оны несі дұрыс? Дұрыс емес әрине, мен қолдамаймын. Мен жаңағы газ балонға барып келдім. Газ жоқ екен, енді проблема болып қалды. Аздап қымбаттаса, газ тапшылығы жойылады деп ойлаймын. Бұған дейін жанармайдың барлық түрі Қазақстанда көршілес елдерге қарағанда едәуір арзан екені айтылған. Көлеңкелі сауда мен заңсыз экспортты тоқтату үшін бағаны теңестіруіміз керек деген министрлік. Осылайша 3-4 жылдан кейін газ бағасы АИ-92 маркалы бензин құнының 70%-на теңестірілмек. Оңғар Алпысбайұлы, Бақтияр Омар, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Дүлей дауыл салдарын жою мақсатында Павлодар облысының 9 ауданында төтенше жағдай жарияланды. Мұндай шара Қарағанды өңірінде де енгізілуі мүмкін. Айта кетейік, өткен сенбі күні еліміздің басым бөлігінде қар аралас жаңбыр жауып, қатты дауыл тұрған. Бірқатар аймақтағы жүздеген ауыл электр энергиясы қалып, көптеген ғимараттар мен тұрғын үйлердің шатыры құлаған. Өңірлердегі ахуалды әріптесім Омсындық Наурызбаева толығырақ баяндайды. Бұл Павлодар облысындағы сауда үйі. Қатты дауылдан шатыр ұшып, ғимараттың қасбеті бүлінген. Жалпы өткен сенбі күні аймақта желдің рекордтық жылдамдығы тіркелді. Секундына 37 метр. Қазіргі таңда өңірдегі 28 елді мекенде электр жарығы жоқ. 183 нысанның шатырын жел жұлып әкеткен. Оның 90-нан астамы әлеуметтік мекемелер. Әзірге желден келген шығын көлемі есептеліп жатыр. Медицина саласы 100 миллион асады. Оның біздің 7 объекті. Спорт саласында 40-50 миллионға жақында, ал енді культура саласында 200 миллионға жақын. Ал енді ең көбі бізде білім саласында болған. Мектептердің көбі. Қарағанды облысында да төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Аймақта қатты дауылдан 114 тұрғын үй мен ғимараттардың шатыры, қабырға қаптамалары зақымданған. Қазір электр қуатынсыз қалған 11 елді мекеннің барлығына түгел жарық берілді. Ал Ақмола облысында қатты желден жарықсыз алған 50-ге жуық ауылға электр энергиясы берілді. Қазір аймақта дауыл басылған. Айта кетейік, өткен сенбі күні Зеренді ауданында 8 мыңға жуық абонент жарықсыз қалып, Көкшетау, Қосшы қалаларында да электр сымдары үзілген. Көктайғақтан бірнеше адам зардап шегіп, ауруханаларға түскен. Астана қаласында да желдің күштілігінен ғимараттардың шатыры құлап, жақын жердегі көліктерді зақымдаған. Бірнеше адам ауруханаға да түскен. Жалпы синоптиктер еліміздің басым бөлігіне тұман түсіп, жел екпіні күшейеді деп болжап отыр. Омсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы.
Солтүстік Қазақстан облысында да 100-ден астам ауылдың тұрғындары бірнеше күннен бері жарықсыз отыр. Сенбі күні жаңбыр жауып, қарлы боранға ұласқан еді. Салдарынан мұз қатқан электр сымдары істен шықты. Кейбірі үзіліп, бағаналар құлаған. Мәселен, бір ғана Мағжан Жұмабаев ауданының 45 елді мекені 3 тәуліктен бері жарықсыз отыр. Нету света. Үш күннен бері жарық жоқ, электроқуаты болмағандықтан су сорғысы да іске қосылмай қалды. Телефон байланысымен интернет те жоғалды. Дүкеннен шам сатып алып, күнелтіп отырмыз. Облыста 165 мыңнан астам абонент бар, қазір 7 мыңында жарық жоқ. Жалпы аймақта электр желілерінің 95% тозған. Мамандардың сөзінше, ақауды толық жою үшін 3-4 күн керек болуы мүмкін. Выходные у нас и суббота, воскресенье работал штаб. Арнайы штаб құрылды. Мамандар демалыс күндері кезекшілік атқарды. Әлеуметтік нысандар бақылауға алынды. Ауруханалар мен мектептерге генераторлар жеткізілді. Бүгінде көрші Ресей және Ақмола облысындағы әріптестерімізбен келісім жасадық. Жарықсыз қалған аудандарға электр энергиясы сырттан тасымалданады. Ал Жезқазғандағы тозып тұрған екі жылу қазандығы қаражаттың жетпеуінен жөндеусіз қалды. Ұлытаудан Қызылордаға апаратын автомагистральді жаңалауға 50 миллиард теңге бөлінбек. Бүгін Ұлытау өңірінің әкімі Берік Әбдіғалиұлы орталық коммуникациялар қызметінде брифинг өткізді. Құрылғанына бір жылдан асқан жаңа облыста қандай жұмыстар атқарылады? Жандос Темірғали шолу жасап көрсін. Ұлытаудың әкімі әңгіменің әлқиссасын өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуынан бастады. Облыстық бюджет 28%-ға өсіп 144 миллиард теңге болғанын айтты. Бұл көрсеткіш келер жылы тағы 2 миллиард қартпақ. Қазына қаржысына қарап тұрған түйткілді шаруа көп, тұрғындарды таза сумен қамту өңірдің ең өзекті проблемасы. Қазір жұрт сапасыз тіршілік нәрін тұтынуға мәжбүр. Биыл ұзындығы 117 километрді құрайтын 10 миллиард теңгеге 10 инвестициялық жобаны жүзеге асыру басталды. 3 сантиметрге тот басқан, шіріп жатыр құбырлар. Кеңгірдің су қоймасын баланс қалып болашақ санат жасақ, бұның бәрі таза су толықтай қамтамасыз етуге мүмкіншілік береді. Қаржы тапшылығынан жөндеу кейінге қалған Жезқазғандағы екі жылу қазандығы келер жылы жаңғыртылады. Бұған Қазақмыс Энерджи компаниясы 11 миллиард 700 миллион теңге бөлмек. Облыс әкімі бұл жұмыстардың жылту маусымына кедергісі жоқ деп сендірді. Аймақ басшысы жағдай нашар күре жолдарға да тоқталды. Мәселен, Ұлытаудан Қызылордаға апаратын автомагистральдің құрылысы үшін қазір үкімет Азия даму банкімен бірлесіп жоба құнын 145 миллиард теңгеге дейін арттырды. Армангүл. Рахмет, тікелей эфирде шолып жасаған әріптесім Жандос Темірғали болатын. Қазақ-қырғыз шекарасында тағы да 500 жүк көлігі кептеліп тұрып қалды. Бұл жайында Ая Мүтәлі экономика жаңалықтарында айтып береді. Ая, ұзын сонар кезектің тізілуіне не себеп? Рахмет, Армангүл. Бұл ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспортының артуымен байланысты. Экономика айдарында толығырақ айтамын. Несиесін уақытылы төлемегендердің қарызы 390 миллиард теңгеден асты. Ұлттық банктің хабарлауынша қарызды кешіктіретіндер биыл 11%-ға өскен, оның ішінде 327 миллиард теңге тұтынушылық несие болса, 46 миллиард теңге микроқаржы ұйымдарынан алынған. Ал ипотекалық қарыздың мөлшері 26 миллиард 700 миллион теңгеден асады. Несиені уақытылы төлемегендердің көбі Алматы тұрғындары, олардың қарызы 164 миллиард теңге. Сондай-ақ Шымкент, Астана қаласында да берешегін өтемей жүргендер көп. Қазақ-қырғыз шекарасында тағы да 500 жүк көлігі кептеліп тұр. Ұзын сонары кезектің тізілгенін, көлік кезегін видеосы әлеуметтік желіде тарады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті мұны ауыл шаруашылығы өнімдерімен халық жиі тұтынатын тауарлар экспортының артуымен байланыстырып отыр. Қазір шекара қызметі мал өнімдерімен тез бұзылатын азық-түлік тиелген жүк көліктерін бақылау бекетінен кезексіз өткізіп жатыр. Соңғы тәулікте Қырғызстаннан Қазақстанға 280 көлік шыққан. Ал елімізден жөнелтілген жүк көліктеріне ешқандай шектеу жоқ. Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасындағы сауда байланыс жеңілдей түспек. Бүгін одаққа мүше мемлекеттердің өкілдері Астанада бас қосып, электронды қолтаңбаны қолдану мәселесін талқылады. Әзірге бұл жүйені енгізу жағы қиын болып тұр, себебі әр елдің цифрландыру деңгейі әртүрлі. Бұдан бөлек одақ елдер арасында ортақ реестр құру, мемлекеттік сатып алу бойынша тәжірибе алмасу мәселелері қаралды.
бізде кәсіпкер ешқандай справка қосымша ана құжаттарды жинамай, бұның барлығы электрондық түрде егаменнің тарқылы базадан шығарылып алады да. Ал басқа елде қосылу үшін ол қағазбен ғана алып келе алады, ал бізде қағазбен алып келу мүмкіншілігі жойылып тастаған. Сондықтан бұл жағынан да проблемалар бар. Валюта бағамына тоқталайық. Бүгін қор нарығында доллар арзандап, теңге нығая түсті. Ақш валютасы соңғы бір айдың өзінде 15 теңгеге дейін төмендеді. Қазір қор биржасында 1 доллар 462 теңгеден, евро 505, рубль 5 теңге 20 тиыннан сатылып жатыр. Бүгінге маңызды экономикалық жаңалықтар легі осы. Екібастұзда 7 жастағы қыздың өліміне анасы мен оның танысы күдікті деп танылды. Бұл туралы бала құқықтары жөніндегі уәкіл әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Динара Закиеваның мәліметінше, биылдың өзінде елімізде 25 бала қайтыс болған, оның 6-уы жақындарының қолынан қаза тапқан. Балалар омбудсменінің келесі сөзін сөзбе-сөз оқиын. Мұндай жан түршігерлік жағдайлардың дені ішімдік ұрып-соғуға байланысты оқиғалармен тікелей байланысты. Тергеу шаралары кезінде 70% жағдайда оқиғаны міндетті түрде әлде кімнің көрген, білген, бірақ ол туралы хабарламаған, жағдайға араласқысы келмеген жайттары анықталып жатады. Осындай жан түршігерлік оқиғалар мен зорлық-зомбылықтың алдын алудың бір жолы ол сіз бен біздің араласып көмектесуіміз деген Динара Закиева. Я, құрметті көрермен, егер балаларға қауіп төніп тұрғанына куә болсаңыз, міндетті түрде 111 немесе 102 телефондарына хабарласыңыз. Бұл нөмірлер тәулік бойы жұмыс істейтінін айта кетейін. Астана астан ұшынып ауруханаға түскен жамбылдық оқушылардың неден уланғаны белгілі болды. Ағарту ошағына арнайы тексер жүргізген мамандар асханадағы тағам түрлерінен 12 түрлі ішек таяқшасын тапқан. Толық сараптама қорытындысы 21 қарашадан соң белгілі болады. Еске салайын, 2 апта бұрын Байзақ ауданы Киікбаев гимназиясының 60-тан аса оқушы астан ұшынған болатын. Салдарынан 35 адам ауруханаға жатқызылды, науқастар арасында 2 мұғалім де бар. Ал сол күні бастауыш сыныпта оқитын 440 бала тағам тұтынған. Осы оқиғадан кейін мектепте асхана қызметі уақытша тоқтатылды, ал бүгінде астан уланып ауруханаға түскендер үйлеріне жіберілді. 2000-нан астам оқушысы бар мектептің аспазымен ас жеткізген жеке кәсіпкер де тергелуде. Сотқа дейінгі тергеу амалдары әлі жалғасуда. Бір балалар газдан құтқарылса, тағы бір балалар газа сектордан қауіпсіз жерге көшірілді. Әш-Шифадан эвакуацияланған нәрестелер шала туған ауыр дертке шалдыққан. Бұған Қызыл Крест пен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары атсалысты. Халықаралық ұйымдардың өкілдері аурухананың кіреберісінде 80-нен астам адам жерленген ортақ моланы көргендерін мәлімдеді. Елде таза су, отын, дәрі-дәрмек, азық-түлік таусылуға жақын. Газа секторының негізгі ауруханасы Әш-Шифадан мерзімінен бұрын туған 31 нәресте эвакуацияланды. Олар анклавтың оңтүстігінде орналасқан Рафақтағы госпитальге көшірілген. Дәрігерлердің айтуынша, жаңа туған нәрестелердің барлығы дәрі-дәрмектің жетіспеуінен ауыр инфекцияларға шалдыққан. Тіптен балаларға арнайы қоспа дайындауға арналған судың өзі ластанғанын анықтадық. Санитарлық тазарту мүмкін болмағасын, зарарсыздандырылмаған. Сәбилер құсып, іші өтіп, салмақ жоғалтты. Кейбіреуіне сепсис болған. Израиль әскері Әш-Шифада операцияны өткен аптада бастады. Олардың айтуынша аурухана астында Хамастың туннельдері, қару-жарағы командалық пункті жасырынған. Ал BBC-дің хабарлауынша Хамас пен Әш-Шифадағы дәрігерлер аурухана әскери мақсатта пайдаланылғанын жоққа шығарып келеді. Алайда Израиль әскери операциясын ақтайтын дәлелдер табылып жатқанын, оны әлемге көрсетуге дайын екенін мәлімдеді. Кепілге алынған адамдардың осы ауруханаға әкелінгені туралы видео жариялады. Әш-Шифадан кепілдегілерге қатысты қосымша ақпарат жинадық. Мына бейне жазбада бір непалдық, бір тай азаматы әкелінгені көрсетілген. Израиль қорғаныс күштері кепілдегі әр азаматты үйіне қайтаруға моральдық міндеттеме алады. Ал Қытай астанасы Бейжіңде бүгін араб және мұсылман елдерінің сыртқы істер министрлері бас қосты. Олар халықаралық қауымдастықты газа секторындағы гуманитарлық апатты тоқтатуға шұғыл шаралар қабылдауға үндеді. Бұған қоса дипломаттар батыс елдерін Израильдің палестиналықтарға қарсы әрекетін өзін өзі қорғау деп ақтауын доғаруды талап еткен. Арай Төлегенқызы, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Түркияның оңтүстігіндегі Зонгулдақ қаласы маңында жүк кемесі суға кетіп, бір адам қайтыс болған. Кемедегі қалған 11 адам іздестіріліп жатыр. Ауа райының қолайсыздығы іздестіру жұмыстарына кедергі болып тұр. Оқиғаның қалай болғанын Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлынан білейік. Айдос, батып кеткен кемеге қатысты қандай ақпарат бар? Айтып берсеңіз. Түркияның Зонгулдақ қаласы маңындағы Ерегіл ауданында қара теңізге батып кеткен жүк кемесінен жаңа бір адамның денесі шығарылды. Бірақ бұл ақпаратты елдер министрі Әли Ермекбаев хабарлады. Таңертеңгі уақытта жағалаумен байланысы үзілген қазкометтілер кемесінде барлығы 12 адам болған, 11 теңізшінің өлі тірі екені әлі белгісіз, себебі денелері табылған жоқ. Қазір оқиға орнында жүздеген құтқарушы, бір ұшақ, бір тікұшақ және екі құтқару кемесі жұмыс істеп жатыр. Кеме батқан жерге барған елдің істер министрі соңғы мәліметтермен бөліскен еді базарларын жасынан. Зонгулдақ или Карадениз Эрейли илчеміздеки. Зонгулдақтан Измирге жүк апару үшін жолға шыққан кемеден құтқару дабылы таңертең сағат 10-дарда алынды. Алайда қатты дауылдан теңізде биік толқындар көтеріліп, кемеге жақын бару мүмкін болмады. Порттың маңайындағы бетон трекке соғылған кеме санаулы минуттар ішінде суға кетті. Кемедегі 12 адамда Түркия азаматы. Іздеу жұмыстарына барлық құтқару қызметтері жұмылдырылды. Екі күннен бері Түркияда ауа райы қолайсыз болып тұр. Елдің барлық өңірінде қатты жаңбыр мен дауыл толастар емес. Жаңа дәл сол кеме батқан Зонгулдақ қаласы маңында бір камерондық жүк кемесі қайраңға шығып қалып, екіге бөлінгені белгілі болды. Абырой болғанда 13 адамнан жасақталған экипаж мүшесі мен кемесілерді құтқарушылар аман есен жағаға алып шықты. Армангүл. Рахмет, Айдос. Бұл Жетісу облысы Мұсабек ауылдық округіне көптен күткен көгілдір отын кірді. Жаңа ойын алаңдары мен блокты модульді медициналық пункттер ашылды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында ауылды көркейту мәселесін көтерген еді. Ауылды дамыту туралы жарлық қабылданып, 5 жылға арналған нақты жоспарда әзірленді. Мұсабек ауылдық округіне қарасты Мәулімбай ауылындағы медициналық пункт осыдан бір ай бұрын ғана ашылды. 200-ден астам тұрғынға қызмет көрсетеді. Ескі ғимаратта ешқандай жағдай болмап еді. Қазір халыққа да жұмыс істейтін бізге де қолайлы болды, дейді медбике Нұргүл Қасенова. Науқастарды қабылдағанға да ыңғайлы, бәрі әрқайсысының өз бөлмесі бар. Қабылдау бөлмеміз, егу, екпе бөлмесі деген сияқты. Ал Мұсабек ауылының өзіне жақында табиғи газ тартылды. Қазірдің өзінде көгілдір отынға 50 шаңырақ қосылып, қалғаны шетен ауласына құбыр тартып жатыр. Орталықтан көмір тасып, әуре сарсанға түсетін ауылдағы ағайынға биылғы қыс жайлы болмақ. Жаңадан асфальттар салынды қазір көшеге. Одан кейін міне көптен күткен газ кірді. Осы бір айдың төңірегінде 30-40 50 шақты семья қазір қосып, сонымен нұр үстіне нұр болып, халық қуанып жатыр. Бір жылда ауылдың біраз мәселесі шешілді. Десе де елді мекенде мәдениет үйі жоқ. Бірақ көшелердің жолын жөндеу, жарық шамдарын тарту жұмысы кезек күттірмейтін шаруа болып тұр. Ауылда 7 көшеге біз жарық шамдарын орнату бойынша бүткіл жұмыстарын аяқтап, 89 миллионға жоба жасап қойдық. Одан кейін жаңа 3 көшемізге асфальт төсейміз деп жоспарлап отырмыз. Президент сайлауынан кейін мемлекет басшысының ең алғашқы жарлығы ауылды дамыту мәселесі туралы болатын. Бүгінде бұл құжаттың арқасында Жетісу облысының біраз елді мекені өркениет игілігіне қол жеткізе бастады. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Президенттің әділетті Қазақстан бәріміз және әр қайсымыз үшін қазір және әр дайым сайлауалды бағдарламасын ұсынғанына бір жыл өтті. Онда мемлекет басшысы жаңа тарихи кезеңдегі республиканың негізгі даму бағыттарын белгілеп берді. Үкімет сайлауалды тұғырнама бойынша қол жеткізген нақты нәтижелерді атап өтті. Биыл 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 70 мың теңгеге дейін көбейді. Демек, Қазақстандағы шамамен 1 миллион 800 мың жалдамалы қызметкердің табысы өсті. Бала күтімі бойынша мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлем беру мерзімі 1 жылдан 1.5 жылға дейін ұзартылды. Жыл басынан бері 847 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Оның 420 мыңнан астамы жастар. Биыл наурыз айынан бастап жас кәсіпкерлерге жылдық мөлшерлемесі 2,5% шағын несие беру қолға алынды. Осы орайда 5300-ден астам жас кәсіпкерге несие мақұлданды. Әлеуметтік осал топ өкілі саналатын және ерекшелігі бар кәсіпкерлерге
9 мыңнан астам грант берілді. Жақында ғана мемлекет басшысы ұлттық қор балаларға жобасы туралы заңға қол қойды. Бұл адам капиталын дамытып, ұлт сапасын арттырар ұтымды бағдарлама дейді сарапшы Ермек Тоқтаров. Бұл үлкен саяси реформалардың бастамасы. Дубайда, тағы басқа да араб елдерінде мұнай сатып, оларға да бір табыс беріледі 18 жасқа толғанда. Бізде де осындай жоба бар. Әрине, ол қолма-қол ақша түрде оларға берілмейді, бірақ сонда да бұл қаражаттарды олар біліміне немесе тұрғын үй алуға жұмсауға болады. Еліміздің қарулы күштері тағы да жас сарбаздармен толықты. Биыл Астанаға күзгі шақырылымен мерзімді қызметін өтуге келген азаматтар әскери ант қабылдады. Енді құрлық әскерінің сарбаздары бір жыл бойы шыңдалып, бас шаһардың тыныштығын күзетеді. Қарулы күштер қатарына кіре отырып ант қабылдаймыз. Астанада қарулы күштердің 68-де 665 әскери бөлімінің 200-ге жуық сарбазы еліне адал қызмет етуге серт берді. Ант қабылдау рәсімі отан қорғаушылар монументі алаңында өтті. Ер жігіт өз өмірінде бір рет қана отанға адал қызмет ету жөнінде ант береді. Ант қабылдау қобалжу сәті болады. Бірақтан біздің сарбаздар оған толық дайын. Бір ай бойы алғашқы әскери дайындықтан өтіп, отан алдындағы сертін беріп, антын қабылдап, арғарап, отан қорғау жолындағы қызметін жалғастыруға дайын. Қарулы күштер қатарына алынған жауынгерлер енді бір жыл бойы ел тыныштығы жолында қызмет атқарады. Сарбаздарға жүктілер міндет аз емес. Темірдей тәртіп әрбір азаматты шыңдай түсер анық. Мен осы 40 күн бұрын Қостанай қаласынан келіп тұрмын. Енді осы бізге бүгін арнайы әдемі күн болып тұр сол. Қазақстан Республикасына қызмет етуге өз борышымды атауға мен келіп тұрмын. Енді бір жыл бойы өзім борышымды өтеуге дайын болып тұрмын. Іс-шараға әскери бөлім қолбасшылары, қарулы күштердің ардагерлері, сондай-ақ сарбаздардың ата-аналары мен жақындары да қатысты. Арнайы жиында әскери бөлімнің техникалық мүмкіндіктері де таныстырылды. Еліміздің әр түкпірінен келген жалынды жастар арнайы рәсімден соң әскери шеру тартты. Еркінжан Керімжан, Тәуірбек Бозекен, Қазақстан ұлттық арнасы. Алматыда қарттарға арналған сенім орталығында күзгі бал өтті. Қазақстрой компаниясының демеушілігімен салынған екі қабатты ғимаратта әлеуметтік және медициналық қызметтердің барлығы қамтылған. Орталыққа келетін егде жастағылардың барлығы шетінен өнерлі. Осында бой жазып, білімін жетілдіреді. Жаңа технологияны қолдануды үйренеді. Бір-бірімізбен шүйіркелесіп, етене жақын болып кеттік дейді зейнеткерлері. Күнделікті 70 пен 90-ның арасында зейнеткерлер келіп қатысады. Өте тамаша, барлық жағдайды ұйымдастырып қойған. Ән би кештерден басқа жарыстарға қатысып жатырмыз. Осы жақын арада қалалық жарыс болып, кубикті жеңіп алдық бірінші орын. Күн сайын зейнеткерлер би билеп, суға жүзіп, шет тілінде үйреніп жүр. Сонымен қатар орталықта психология, сурет салу, актерлік шеберлік, хор, қолданбалы өнер оқытылады. Бос уақытта шахмат, дойбы, үстел тенисі мен бильярд ойнауға болады. Өзіміз осы Қазақстройдың үйлерінде тұрамыз. Алма Сити деген бар осы жерде. Осы орталыққа жақын болсын деп біз тіпті көшіп келіп осында тұрып жатырмыз. Жақсы жарқыраған таза жер, жаңа ғимарат, теннис деген барлық жерде бар емес. Соған ойнаймыз. Биге бірге барамыз. Ол жерде әлгі вальс билейміз, твист билейміз. Қаражорғаны жақсылап үйрендік. Көктемде пайдалануға берілген орталық ғимараты заманауи үлгіде салынып, қарттарға қажетті барлық мүмкіндік жасалған. Таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 5-ке дейін есік ашық. Зейнеткерлерге 20-ға жуық тәлімгер дәріс береді. Осының барлығы тегін. Барлық шығынды Қазақстрой компаниясы өз мойнына алған. Главный руководитель нашей компании. Осындай орталықты құру Қазақстрой компаниясының негізін қалаушы Нұрлан Артықбаевтың идеясы болатын. Негізгі мақсат зейнеткерлерді заманауи өмір салтына бейімдеу, қарттардың ұзақ өмір сүруіне үйде отырып қалмауына мүмкіндік жасау. Қазір орталықта күніне 100-ге жуық зейнеткер келсе, түрлі үйірмелерге 300 адам тұрақты қатысады. Қазақстрой компаниясы алдағы уақытта Алматының барлық аудандарында осындай орталықтар ашуды жоспарлап отыр. Қуан Нұрақын, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.
елімізде 6 миллионнан аса отбасының мәліметі цифрлық картада жинақталған. Олар мемлекеттен берілетін 10 түрлі әлеуметтік төлемді автоматты рәсімдей алады, яғни өтініш жазбайды. Оларға 14-14 бірыңғай байланыс нөмірінен хабарлама келеді. Өтінішті растағаннан кейін әлеуметтік көмек рәсімделіп, қаражат банктың шотына түседі. Отбасының цифрлық картасы арқылы рәсімделетін 10 қызмет түрі экранда көрсетілген, яғни еңбекке қабілеттілігін жоғалтқанда, жұмысынан, асыраушынан айырылған кезде, сондай-ақ жерлеуге берілетін біреттік төлемде осы қызмет түрінде бар. Сонымен қатар алтын алқа және күміс алқа иелеріне тағайындалатын жәрдемақы атаулы әлеуметтік көмек те тізім қатарында тұр. Өздерінің тапсырған құжаттары, өздерінің бүгінгі таңдағы ЕГОВ-тағы айналымдағы құжаттарына сәйкес мұның барлығын автоматтандырылған жүйе өзі айқындап қарастырып отырады. Бүкіл құжатын рәсімдеуге ешкімнің уақыт кетіріп, табалдырық тоздырып, бостан-босқа жүрмес үшін, адамға ыңғайлы болу үшін осындай нәрсе жасалып отыр. Бұл осы отбасының цифрлық картасының аясындағы жүзеге асырып жатқан шаралар. Отбасының цифрлық картасы президенттің сайлау алды бағдарламасы аясында жүзеге асты. Дәл осы цифрлық жүйеде зейнетақы төлемдерін алу мүмкіндігі қандас мәртебесі мерзімінің аяқталуы және жұмыссыздарды еңбекпен қамтуда автоматты хабарламалар арқылы жасалатын болады. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин әлеуметтік желідегі парақшасына президент сайлауы жаңа саяси науқандар кезеңіне жол ашты. Соның нәтижесінде парламенттің қос палатасының және мәслихаттың сайлауы өтіп, олардың құрамы едәуір жаңарды деді. Үш апта бұрын Қазақстанда алғаш рет аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлауы болды. Осылайша еліміздің саяси жүйесін демократиялық жолмен өзгерту үдерісі үздіксіз жалғасып келеді. Саяси және экономикалық реформалармен қатар әлеуметтік гуманитарлық салада да маңызды реформалар жүзеге асырылады. Ондағы мақсат білім беру, ғылым және мәдениет саласын дамыту арқылы ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру. Президенттің сайлау алдындағы тұғырнамасында айтылған басты бастамалар биыл жүзеге асырыла бастады делінген. Құрылғанына биыл 80 жыл толғаны Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан жоғары оқу орнына зерттеу университеті мәртебесі берілді. Енді білім ордасының ғылым әлеуеті еліміздің өндірісі мен экономикасын ілгерілетуге жұмсалмақшы. Университет ғалымдары соңғы 4 жылда химиялық технология, құрылыс, инжиниринг, био және нанотехнология саласына соны инновациялық жобалар енгізді. Баламалы энергия, су үнемдеу және қаланың дамуына қатысты ғылыми жаңалықтар ашты. Соның нәтижесінде білім ордасы Азиядағы үздік 150 университеттің қатарына кіріп, әлемдік рейтингтегі көшбасшылар қатарына қосылды. Қазіргі таңда біздің Қазақстан Республикасына қосқан ғылым үлесіміз 5 миллиард теңгеге құрайды. Оның ішінде бірнеше халықаралық жобалары бар. Жалпы саны 300-ден астам жобаларымыз бар. Ғылым мен техникасы дамыған дәуірдің көшін ілескен іргелі оқу ордасында қазір 28 мыңға жуық студент білім алуда. Болашақ мамандарға 2 мыңға тарта оқытушы профессор дәріс береді. Жаңа мәртебеге сай енді зерттеу орталықтары жаңартылып, болашақ бағдарламасымен білім алған білікті мамандар жұмысқа шақыртылады. Президенттің тапсырмасымен шетелдік дамыған ең мықты университеттердің филиалдары ашылып отыр Қазақстанда. Биыл 4-еуі ашылды, өткен жылы 4-еуі ашылды. Қазір біз сол университетімізге мықты серіктестікті іздеудеміз. 80 жыл ішінде университеттен 240 мың маман білім алып шықты. Олар бүгінде әлемнің 25 елінде жұмыс істеп жатыр. Мерейтойға арнайы қатысқан қала әкімі үкімет басшысының құттықтауын жеткізіп, қонақтармен бірге Мұхтар Әуезовтің ескерткішіне гүл қойды. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент. Ұлттық арнада тұсау кесер. Бүгінен бастап Қазақстан телеарнасында ақпараттан соң бірден «Құдаша қыз» телехикаясы эфирге шығады. Комедия жанрындағы туындыда ақшта білім алып, елге оралған бойжеткеннің ауылға сапары баяндалады. Дәл қазір телехикаяны көріңіз. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осында болды. Назарларыңызға рахмет. Аман болайық.